Astanada saat 14. Avtoradio Қазақстанның ақпарат қызметі. Қайырлы күн, құрметті тыңдарман, эфирде жаңалықтармен Набирал Манова. Шығыс Қазақстан облысында қар көшкіні жүріп өтті. Соның салдарынан облыста маңызы бар жолда қар басып қалған. Қазселден қорғау мәліметінше, Ұлан ауданында облыста маңызы бар Өскемен-Самара автожолының 101 шақырымда жауын-шашын мол түсуіне және желдің күшеюіне байланысты жалпы көлемі 370 метр куб қар көшкіні өздігінен түскен. Зардап шеккендері жоқ. Жол облыс шығыс жол жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің күшімен тазартылды делінген министрлік хабарламасында. Өңірде қаңтардың 17-20 аралығында облыстың таулы аудандарында көшкін қаупі жарияланды. Төтенше жағдайлар министрлігі тұрғындарға тауға барудан бас тартуды ұсынады. Төтенше жағдайлар вице-министрі Ерлан Нұрпейісов қызметінен босатылды. Мұны үкіметтің баспасөз қызметі хабарлап отыр. Қоса кетейік, Ерлан Сәткенұлы бұл қызметке 2023 жылдың қыркүйегінде тағайындалған еді. Өзге де ақпарат. Қарағандыда 4 жолаушы индрайв такси жүргізушісін соққыға жыққан. Жүргізуші оларды Астанадан Қарағандыға алып келген. Күдіктілер жол ақысын төлемеу үшін жүргізушіге шабуыл жасапты. Осыдан кейін олар белгісіз бағытта қашып кеткен. 39 жастағы жәбірленуші дереу полицияға хабарласқан. Оқиға орнына келген патрульдік полиция қызметкерлері күдіктілерді ұстап үлгерді. Күдіктілердің 34 және 37 жаста екені анықталды. Оларға қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Шетел жаңалығына ойысайық. ақш президентін ұлықтау рәсіміне 250 мыңдай адам қатысады. 20 қаңтарда өтетін іс-шараға байланысты қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Бұл күні Колумбия аймағын 25 мың әскери қызметкер мен полицей күзетеді. Одан бөлек ұлттық гвардияның 8 мың сарбазы мен өзге штаттардан қосымша тағы 4 мың полиция қызметкері келеді. Салтанатты шараның барлық шығыны америкалықтардың салығы есебіне қаржыландырылады. Ал мерекелік парад пен мерекелік кешті ұйымдастыру жағын Дональд Трамптың ұлықтау комитеті өтейді. Бұл қорға $170 миллион жиналған. Комитеттің ірі донорлары арасында Uber, Ford, Meta, Amazon секілді компаниялары бар. Әзірге осы, өзге де ақпарат туралы толығырақ Авторадио.kz ақпарат сайтынан біле аласыздар. Набирал Манова, бұл Авторадио Қазақстан. Ауа райы болжамы. Бүгін Петропавл қаласында 13 градус суық болады. Қостанай Көкшетау қалаларында -10, Павлодар Екібастұзда 7 градус суық. Түркістанда +5, Шымкент Тараз қалаларында қар жауады 3 градус. Екібастұзда суық. Түркістанда +5, Шымкент Тараз қалаларында қар жауады 3 градус жылы болады. Қызылордада сынап бағанасы 2 градусқа дейін жоғарылайды. Атырауда +1. Ақтауда сынап бағанасы 6 градус жылыны көрсетеді. Ақтөбеде -7, Семей, Орал қалаларында 3 градус суық, Өскеменде қар жауады -1. Қарағанды, Теміртау қалаларында сынап бағанасы 5 градусқа дейін төмендейді. Жезқазғанда 4 градус суық болады, Балқашта -6. Талдықорғанда 2 градус жылы, Астанада сынап бағанасы 7 градус суықты көрсетеді. Алматыда 0 градус. Авторадио. Тек алға қозғалыс.